Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы митоз және оның фазалары. Біздің каналымызға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Жасуша бөліну арқылы көбейеді. Оның үш жолы бар: митоз, амитоз және миоз. Өткен сабақта біз митоз дене жасушаларының бөліну туралы айттық. Митоз екі кезеңнен тұрады: интерфаза, митоз, интерфаза және митоз кезеңінен тұрады. Интерфаза бөлінуге дайындық кезеңі үш кезеңнен тұрады: G1, S, G2. Ал митоз төрт фазадан тұрады: профаза, метафаза, анафаза және телофаза. Бүгінгі сабақта митоз және оның фазаларымен танысамыз. Профаза. Митоздың бірінші фазасы. Бұнда хромосомалар тығыздалады, сиыршықталады және жуандайды, және қысқарады. Ядро жойылады, ядро қабықшасы еріп кетеді, және хромосомалар екі еселенеді. Профазада жалпы жасуша орталығының центриольдері екі еселенеді, және полюстерге қарай тартылады. Екі осы центриольдердің арасында ұзын жіңішке ұршық жіпшелері пайда болады. Оны ахроматин жіпшелері дейміз. Осы уақыттан кейін метафаза басталады. Метафаза осы митоздың екінші фазасы. Метафаза кезінде хромосомалар полюске жинақтала бастайды, және хромосомалар ахроматин жіпшелеріне жабысады да екі полюстерге қарай тартыла бастайды. Осы кезде анафаза басталады. Анафазада ахроматин жіпшелеріне бекінген хроматин жіпшелері хромосомаға айналады, және бұнда хромосомалар шиыршығы жазылып, ұзарып, жіңішкереді. Міне осыдан кейін төртінші фаза телофаза басталады. Телофазада хромосомалар полюстерге жетеді, және одан әрі қарай хромосомалар шумақталады. Ядро қабықшасы пайда болады. Одан кейін ядро қалыптасады, және телофазаның соңында цитоплазма екіге бөлініп, және екі жас жасуша пайда болады. Осы кезде цитокинез басталады. Міне, балалар, бүгінгі сабақта біз митоздың төрт фазасымен таныстық: профаза, метафаза, анафаза, телофаза. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар. Біздің каналымызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Қоңыраушаны басып қойыңыздар.